Саламатсыздарбы? Казакстан тарихы жана әлеуметтік гуманитарлык пәндер кафедрасы қазақ тілі. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ғасырлық тұлға. Мақсаты еркілікті дамыту, қабілеттілік пен белсенділік танымды қиыншылықты жеңуге тырысу. Ұлттық құндылықтарымызды әлемдік деңгейге шығаруға қабілетті тұлға тәрбиелеу үшін студенттердің ұлттық сана сезімін қалыптастыру, жас ұрпақ санасына туған қалпына деген құрмет, сүйіспеншілік, мақтаныш сезімдерін ояту, ұлттық рухын дамыту. Ана тілі мен дінін, оның тарихын, мәдениетін, өнерін, салт дәстүрін, рухани мәдени мұраларын қастерлеу. Осы тақырыпқа байланысты мына сөзді ескерейік. Білімді сауатты адамдар бұл 21-ші ғасырда адамзат дамуының негізгі қозғаушы күші. Бүгінгі күні талантты, өзіне сенетін адамдардың арманға бай және олар жүзеге асыруға ерік жігері бар адамдардың уақыты. Біздің елбасымыздың сөзі Нұрсұлтан Назарбаевтың енді тұлға деген сөздің ұғымы өте кең. Соның ішінде бәріміз білетін мен ұлы тұлға ұстаз туралы алдым. Ұстаз жас ұрпақтың рухани сәулеткері, қоғам, халық өзінің үмітін мол болашағын тапсыратын сенімді өкілі. Олар сол сенімді ақтай отырып, зерделі де зере, парасатты, ұлттық және адамзаттық құндылықтарды бойына тартқан тұлғалар тәрбиелеуде. Қазақ мектебінің болашағы туралы мағжан Жұмабай әрбір елдің келешегі мектебіне байланысты деп айтып кеткенде, тәуелсіз Қазақстан Республикасының тарихи, әлеуметтік, мәдени, рухани болмысын дамытуға қоғамдық өмірі мен ұлттық мектепті қалыптастыру ұстаздың еңбегі зор. Енді мына бір өлең жолдарына назар аударайық. Ұстаз болу жүректің батырлығы, ұстаз болу сезімнің ақындығы, азбайтұғын адамның алғындығы, мұғалім деген ерекше тұлға даршын, ұмытылмастай көңілдерді қалайтын. Мұғалім деген аяулы адам, асыл жан, шәкірт көңілі күн болып жайнап жанатын. Осы жолдарының аттарын тақтық. Келесі өзіміздің енді сөйлемеге пікір алысу. Мектептің басты тұлғасы жүрегі мұғалім. Егемен еліміздің ертеңін ойлар білімі де саналы. Отанын, туған жерін, ұлттын сүйетін ұлтжанды парасатты азамат та тәрбиеледі. Мұғалімнің еңбегі орасан зор екенін баршамыз мойындаймыз. Сондықтан біз өзіміздің ұстаздарымызды, мұғалімдерімізді жақсы сыйлап, қанша білім алудамыз. Сондықтан міне бірінші сөздің сөйлемде қалай жазылып тұр. Мектептің басты тұлғасы жүрегі мұғалім. Естен шығармайық. Келесі мына жерде қысқа жатады деп түсінтемегенімізде әр бала жарық жұлдыз. Жарық жұлдыздан дара да, дама да адам шығуы мүмкін. Сөздердің аударыңыздар мағынасын түсіндіріңіздер деді. Міне тұлға деген сөзді бірнеше өз бөлімдерге бөлінеді. Тарихи тұлға, заңды тұлға, жеке тұлға, қасырлық тұлға. Тарихи тұлға деп тұрдым. Жеріміз үшін, еліміз үшін, тіліміз үшін күрескен сонау кездері көптеген біздің тарихи тұлғаларымыз өте көп білесіздер. Оны өздеріңіз келесі сабақта айтасыздар. Заңды тұлға, жеке тұлға, азамат тұлға. Аудару ұлттық сана сезімін қалыптастырған, ұлттық мүдденің өркендеуіне үлес қосатын ұлттық құндылықтар мен жалпы азаматтық құндылықтарды өзара ұштастыра алатын ұлтжанды тәрбиелеу.
Birisi nasıl bir şey? Oy veriyor. Dostluk tercih bizim ortaktan bizim ortak oluyoruz. Medeniyetimizin, aldığımız kapat. Öyle biliyorum. Kremisi orası zor bağlı. Jetkin jetkilerin jan büyüsü, tınırı, sol arkayı əlemdik ruhsanı ürkünüksün, ürkünüşü, nere alın. Bugün bu kün talaptan anlatıcı. Atababalarımızın tam katırlarının ırsatına asıl olan akıl değil. Ülkeşlere, asıl mirası, ultuk ruh, ultuk maktanış, ultuk namus, ama tabi ultuk metin kalpte tüm şeyin parazın sonunda ama ultuk sana sözünü soğuktan bir şekilde soğan tüm yerken biletim ultuk sütasını ultuk ruhun cevabı sağlamında terbiye edeyim ama ben bu oldum kalay olup ortasında yeni bir bir adam böyle kilitse onu yüzüm sana sözü birisi buna benim mektup atlar. Kitabı kılgan cevapta, bir ütüden, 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 değil dedim. Tabii dedi, adamlar bunu cevap verdik zaman bakımda bilek kişinin akıllı bilimin kişinin özü de bitirilerini getirdi. Bilek tık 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 bilimde mıhtı jıran gibi mağazı okumanda bir sayısla al bilimde adamda kayı gibi olmasın zor mümkün bir bir yol açıp bir yere bu zaman sanadı. Olsun sırasında sıktım cevabını kandı. Nazarlanmışsa da mutlu.